Бүгін біз бірінші нұсқамыздың, сабағымыздың бірінші байқау сынағын талдаймыз. Қысқа нұсқа және ең маңызды деген нәрселерді айтуға тырысамын. Бірінші есеп: математикалық маятник толық механикалық энергиясы, толық энергия берілген 25 джоуль, кинетикалық энергиясы берілген 15 джоуль болған мезетте оның потенциалдық энергиясы. Біз білеміз, толық энергия ол кинетикалық энергия мен потенциалдық энергияның қосындысы. Яғни бізде 25 белгілі толық энергия, кинетикалық энергия белгілі 15, демек потенциалдық энергия неше болады? 15 болады. 25 азайту 15 тең болады 10, яғни осы бізде потенциалдық энергия болып табылады. Бұл жерде білу керек нәрсе сіздердің толық энергияның, бұл кинетикалық энергия және потенциалдық энергияның қосындысына тең екенін естеріңізде сақтау керек. Екінші сұрақ: жазық көпірден өткенде дененің салмағы. Яғни жазық көпір деген жазық, горизонталь, ешқандай өзгеріс жоқ қозғалысында, осылай кетіп бара жатыр дене. Сондықтан бұл жерде салмағы өзгермейді. Яғни дөңес болса, мынандай қисық көпірлер болса, сол кезде ғана салмағы өзгереді. Үшінші есеп: лифт жылдамдықпен 3 метр секунд жылдамдықпен бір қалыпты көтеріледі. Оның 60 метр биіктікке көтерілу уақыты. Бұл қандай қозғалыс? Бұл жерде маңызды сөз бір қалыпты. Яғни жылдамдық тұрақты. Сондықтан біз қарапайым жүрген жол тең болады жылдамдық көбейту уақыт деген теңдеуді қолданамыз. Осы жерден 60 метр тең болады 3 жылдамдық көбейту уақыт. Осы жерден уақыттың 60 бөлінген 3, яғни 20 секунд екені анық. Д нұсқасы. Төртінші есеп: массасы 0,2 кг, температурасы 365 Цельсиус градус, мыстың температурасы 15 градусқа дейін төмендесе, қоршаған ортаға берілетін жылу. Яғни бұл жерде температура өзгеріп жатыр, сондықтан біз МС дельта Т деген теңдеуді қолдануымыз керек. Бұл жерде дельта Т деген соңғы температура мен бастапқы температурасының айырмашылығы. Осы жерден жалғастыратын болсақ, массасы 0,2, жылу сыйымдылығы 380, көбейтеміз температураның айырмашылығы, ол соңғы температура 15, бастапқы температура 365. Осы жерден әрине теріс сан шығады, минус 26600 джоуль. Бұл теріс таңба, ол жылудың жоғалтқанын білдіреді. Өйткені температура азайып жатыр ғой. Азайған кезде дене жылуын жоғалтады. Яғни қоршаған ортаға береді. 26600 джоуль, бұл жерде дұрыс жауабы 26,6 килоджоуль. 3 нөлін алып тастаймыз килоджоулға айналдырған кезде. Бесінші есеп: қысымы 3,2 килопаскаль, идеал газ молекуласының орташа квадрат жылдамдығы 40 метр секунд, газдың тығыздығы. Бұл жерде тығыздық қысымның теңдеуін, қысым мен жылдамдық және тығыздықпен байланысты теңдеуін білулеріңіз керек. Ол қысым тең болады 1 бөлінген 3, тығыздық көбейтілген квадраттық жылдамдықтың, орташа квадрат жылдамдықтың квадраты. Осы жерден газдың тығыздығы ρ тең болады 3 көбейтілген қысым бөлінген жылдамдықтың квадраты. Яғни 3 көбейтілген 3,2 килопаскаль, ол 3200 паскаль болады, бөлінген жылдамдықтың квадраты 40-тың квадраты. Осы жерден бізде 6 деген жауап шығады. Д нұсқасы. Алтыншы есеп. Бұндай есептер негізі жаттап алу керек, бірақ өйткені формула жоқ. Бұл жерде есте сақтайтын есептердің бірі, сол үшін жаттап алған жөн болады деп есептеймін. Бір текті ортадағы Б магнит өрісінің индукциясы, яғни бұл жерде қараңыздар, магнит өрістер туралы әңгіме қозғалып жатыр. Индукциясы модулі жағынан вакуумдегі магнит өрісінің индукциясын неше есе өзгеше. Яғни вакуумде магнит өрісі бар, сосын бір ортада магнит өрісі бар. Демек ол жерде не бар? Бір өтімділік туралы қозғалып жатыр. Бұл электр өрісінің кернеуінде де бар. Естеріңізде болса, электр өтімділік, бұл жерде магнит өтімділігі. Яғни жауап бұл жерде магнитке байланысты болу керек. Диэлектр өтімділігі, электр өрісінің индукциясы,
электр өтімділігі бәрі сәйкес келмейді. Екі ғана вариант бар бізде. Әрине бұл магнит өтімділігі. Магнит әлсірейді бір ортаға келген кезде. Неге әлсірейді? Өйткені ол жерде бір өтімділік бар. Магнит өтімділігі. Жауабы С нұсқасы болады. 7-ші есеп. Дененің электрленгені анықтауға болатын құрал. Яғни электрон, былайша айтқан кезде, ол электроскоп болады. Жауабы А нұсқасы. Вольтметр ол вольт өлшейді, кернеуді. Амперметр ол ток күшін өлшейді. Реостат деген ол кедергіні өлшейді. Білесіз, трансформатор деген ол басқа құрал. Трансформация жасайтын. 8-ші есеп. Электр сыйымдылығын 2 есе артқан, ток көзіне қосылған, жазық конденсатор пластиналар арасында заряд. Бұл жерде сыйымдылық, білесіздер, заряд неге тең? Сыйымдылықты көбейтеміз кернеуге. Конденсатор туралы, оның заряды, сыйымдылық, қанша заряд ала алатынын білдіреді. Сыйымдылық көбейтеміз кернеуге. Кернеу көп болса, заряд та көп болады. Мағынасы осы. Осы жерден нені білеміз? Сыйымдылықты 2 есе көбейтсе, заряд 2 есе көбейді, өйткені заряд сыйымдылыққа тура пропорционал. Д нұсқасы болады. Қалыпты көз үшін ең жақсы көру қашықтығы. Яғни бұл да есте сақтайтын бір есептердің бірі. Менің кеңесім, негізі мектеп кітаптарын оқу керек. Көп оқу керек. Арасында осындай мәліметтер болады. Сондай мәліметтерді астын сызып есте сақтауға тырысу керек, және осындай байқау сынақтарын көп тапсыру керек. Біз сондай мүмкіншілік сіздерге жасап отырмыз. Көп тапсырған кезде бұндай сұрақтар көп кездеседі, және есте сақтау ықтималдығы да көбейеді. Бұл жерде жауап 25 сантиметр. Адамның ең жақсы көру қашықтығы, яғни орташа есеппен, әрине. Әр адамдық әртүрлі болуы мүмкін. Бұл орташа есеппен. Өзара параллель жалғанған екі су қыздырғыш элементтер бір ток көзіне жалғанған. Элементтердің әрқайсысында ток күші 5 ампер болса, тізбектегі жалпы, яғни тізбек бір сым келе жатады. Бұлар параллель қосылғандықтан бұл сым 2-ге бөлініп, 2 кедергіге қосылған. Осылай суретін сызуға болады. Бұл жерде кедергі су қыздырғышы болып тұр. Мына жерде екеуінен де өтетін ток күші бірдей 5 ампер, және мына жерден де 5 ампер өтеді екен. Демек, басында 10 ампер болған. 10 ампер келе жатады тізбектің, содан кейін 10 ампер 2-ге бөлінген. 5 қоссақ, басында 10 ампер болған. Жауабы бұл жерде Д нұсқасы болады. 11-ші есеп. Бұл жерде де көп адам қателескен. Бұл жерде де мұқият болатын кейбір нәрселер бар. Соны бірінші біліп алайық. Вертикаль жоғары лақтырған дененің теңдеуі. Яғни бұл жерде мына теңдеу, ол негізі орны. Егер тының орнына бір мән қойсаңыздар, мысалы 10 секунд, 3 секунд, 5 секунд, ол кезде бір y-дың бір мәні шығады. Мысалы айтайық 8 шықты дейік. Бұл 8 нені білдіреді? Бұл 8 метр жүргенді білдірмейді. Бұл сол уақыттағы орны. Координатасы жазсыздар, осы орны 8 метр деген жерде болады екен, бірақ ол басында қайдан бастаған? 20 метрден басталған екен. Көріп тұрсыздар, теңдеуде 20 қосу деп басталады. Демек, тының орнына 0-ді қойған кезде оның бастапқы орны 20 еді. Мысалы, біраз уақыттан кейін ол 8 болуы мүмкін емес, әрине. Мысалы, не дейік, 30 дейік. Демек, орны 30, ол 10 метр ғана жүрген. Орын ауыстыру 10 метр. Бұл жерде сондай не керек? Солай ойлануларыңыз керек. Бұл жерде теңдеу жүрген жолы емес, орны қай жерде болатын. Енді орын ауыстыру дегеніміз не? Ол соңғы орны мен бастапқы орнын азайтамыз. Соңғы орны ол т уақытта деген, сондықтан мен теңдеуді жазып шығамын. 20 қосылған 3т азайтылған 5т квадрат. Азайтылған бастапқы орны, бастапқы деген, яғни т 0 кезде, 0 уақытта, яғни ол кезде 20 қосылған 3 көбейту 0, азайтылған 5 көбейту 0 квадрат. Байқап тұрсаңыздар, мына жердің барлығы 0 шығады. Жақшаны ашатын болсақ, 20 мен 20 қысқарып кетеді. Соңында мынандай жауап болады. 3т азайтылған 5т квадрат. Яғни оның орын ауыстыру осыған тең. Бұл жауап бізде Д нұсқасы.
Бұл жерде бізде д нұсқасы бар, иә. Енді 12-ші есеп. Қыздырғыштың температурасы, яғни қыздырғыш біз білесіздер Т1 деп белгілейміз, 227 Цельсиус градус. Бірақ біз оны не арқылы жазуымыз керек? Кельвин арқылы жазуымыз керек. Өйткені формулаларда біз әрқашан Кельвин шкаласымен қолданамыз, иә. Сол үшін бұған не істеуіміз керек? 227 қосылған 273. Осы кезде біз оны не арқылы жазған боламыз? Кельвин арқылы жазған боламыз. Сонда неше шығады? 227 қосылған 273 500 шығады. Кельвин. Т2 тоңазытқыш ол 7 градус. Кельвинге ауыстыратын болсақ, 273 қоссақ, біз ол жерде неше шығады? 280 Кельвин шығады. Енді жылу машинасының пәкі, пайдалы әсер коэффициенті, оның теңдеуін білеміз. Т1 азайту Т2 бөлінген Т1 пайызбен есептейтін болсақ, әрине 100-ге көбейтеміз. Т1 бізде 500 азайтылған 280 бөлеміз Т1 ол 500 көбейту 100. Жоғарыда бізде неше шығады? 220 шығады. 220 бөлінген 500 көбейтеміз 100. 100 астында 500 қысқарады, астында 5 қалады. 220-ны 5-ке бөлетін болсақ, ол 44 пайыз шығады. Жауабы Е нұсқасы. 13-ші сұрақ. Операция кезінде хирургтың қолынан түскен көлеңке бөгет жасамас үшін. Бұл логикалық сұрақ, былайынша айтсақ. Мысалы, футбол көретін болсаңыздар, үлкен стадиондарда прожектор, жарық, ол барлық жақтан орналасқан. Неге? Өйткені футболшыға өз көлеңкесі кедергі етпесін деген немене, немесе барлық нәрсе, алаңда болып жатқан барлық нәрсе жақсы көрінсін, көріну үшін солай жасайды. Бұл жерде де дәл сол логиканы қолданамыз. Бірнеше жарық көздерін қолданады. Әр жерге жарықтарды қояды, алдына, артына, оң жаққа, сол жаққа не болсын, көлеңке түспесін. Өйткені қарсы бетке де бір не қойған кезде жарық, ол кезде көлеңке болмайды. Ол же көлеңке тұрған жерге де жарық түсетіндей болу керек. Яғни бұл жерде бірнеше жарық көздерін қолдану керек. 14-ші есеп. Изотоп берілген, ол нейтронмен атқылайды. Литий және пайда болған бөлшек. Яғни бұл жерде қарапайым теңдеу. Изотопымызды жазамыз. Бұл нейтронмен атқылайды, яғни мынаны қосуымыз керек. 0,1 нейтрон осындай. Осының нәтижесінде не шығады? Литий шығады. 3, 7 мына жерде. Мына жерде не шығады? Белгісіз X. Астындасын протондар саны 5, общий басында 5, мына жерде 5, 0, общий 5 болды басында. Қазір мына жерде 3 бар, демек мына жерде 2 болу керек. Қосқан кезде 5 шығу үшін. Дәл сол логикамен үстін қосамыз. 10 мен 1-ді қоссақ, басында 11 болған. Бастапқы сан мына жерде 7, демек мына жерде 4 болу керек. Екен қосқан кезде қайтадан 11 шығу үшін. Ал мынау бізде нені білдіреді? Мынау қандай бөлшек? Бұл альфа бөлшек, әрине. Бұның жауабы альфа бөлшек. 15-ші сұрақ. Тұрақты ток көзіне қосылған электр пеші сымның ұзындығын 4 есе кемітсек, бірдей уақытта сымнан бөлініп шығатын жылу мөлшері. Енді жылу мөлшерін бірінші жазып алайық. Ол неге тең? Ол қуат көбейтілген уақыт, қуат неге тең? Кернеу көбейтілген ток күші көбейтеміз уақыт. Осылай жазуға болады. Енді бұл жерде не туралы айтылған? Тұрақты ток көзіне, яғни кернеу тұрақты. Біз кернеу арқылы жазуымыз керек. Бұл бізде бар. Екіншісі, сымның ұзындығын кемітсек, сымның ұзындығы неге байланысты? Ол кедергіге байланысты. R. Демек біз теңдеуді ток күші арқылы емес, бұл теңдеуді біз басқаша жазып, кедергі арқылы жазуымыз керек. Кедергі және кернеу арқылы жазуымыз керек. Өйткені кернеу тұрақты ток көзі болғаннан кейін бұл жерде кедергі өзгеріп жатыр. Сол үшін мен солай жазуға тырысайын. Ток
ток күші бізге керек емес. Ал Ом заңы бойынша ток күші неге тең? Кернеу бөлінген кедергі көбейтеміз уақытқа. Жалпы бізде мынандай теңдеу шықты. Кернеудің квадраты көбейтеміз уақытқа, бөлеміз r-ге. Енді қараңыздар. Енді осы жерде мұқият болу керек. Бірдей уақытта тыны есептемейміз. Кернеу дәл сол кернеу, өйткені тұрақты көзге, ток көзіне қосып бере. Жоғары жақтың барлығы тұрақты. Тек қана не өзгеріп жатыр? Кедергі өзгеріп жатыр. Кедергі біз білеміз, ол ұзындыққа тәуелді. Ұзындыққа тәуелді. Ұзындығы ұзарса, кедергі көбейеді. Бұл жерде қараңыздар, сымның ұзындығын 4 есе азайтты, кемітті. Демек, кернеу 4 есе азайды. Мына теңдеуге қарасаңыздар, 4 есе азаяды. Асты азайса, бөлінсе, асты азайса, онда Q не істейді? Көбейеді. 4 есе артады. Жауабы Е нұсқасы болады, 4 есе артады. 16-шы есеп. Мұз бетінде тұрған массасы 49,5 кг адам горизонталь бағытта 20 метр секунд жылдамдықпен ұшып келе жатқан массасы 500 грамм немесе 0,5 кг допты ұстап алады. Үйкеліс коэффициенті 0,5 болса, адам доппен бірге жылжитын арақашықтық. Бірінші бұл жерде импульс сақталынады. Бірінші жағдайда горизонталь бағытта доп ұшып келе жатыр. Доптың массасы, оның жылдамдығы берілген. Адам ол кезде просто тұр, оның импульсы жоқ. Адам допты ұстап алғаннан кейін доппен бірге қозғалады, яғни массасын қосамыз, және бір белгісіз бір V2 деген жылдамдықпен қозғала бастайды. Осы V2 бізге керек. Допты ұстағаннан кейін, адам мұздың үстінде болғаннан кейін ол бір жылдамдық пайда болады. Бұл импульстың сақталу заңы. Бастапқы импульс, мынау, яғни допты ұстағанға дейін, мынау допты ұстағаннан кейінгі импульс, екеуі тең болу керек. Импульс әрқашанда сақталынады. Енді 500 грамм, ол 0,5 кг болады, жылдамдығы 20, бастапқы 49,5 ол доптың массасы, оған 0,5 кг, адамның массасы, оған 0,5 кг доптың массасы қосамыз, көбейтеміз, допты ұстап алғаннан кейінгі жылдамдық. Сонда неше шығады? Сол жағында 10 болады, оң жағында 50 шығады, көбейту V2. Осы жерден жылдамдық 10 бөлінген 50, немесе 1 бөлінген 5, немесе 0,2 метр секунд екен. Адам доппен бірге 0,2 метр секунд деген жылдамдықпен қозғала бастайды. Әрине, үйкеліс болғаннан кейін бұл жылдамдық азайып тоқтайды. Қанша метр жүріп тоқтайды? Бізде соны сұрап отыр, соны табуымыз керек. Бұл жерде үйкеліс тоқтатады адамды. Мұз бен адамның арасында үйкеліс бар, аяқ киімнің арасында. Ол үйкеліс күші неге тең? Үйкеліс күші, үйкеліс коэффициенті көбейтеміз неге? Реакция күшіне, нормал күш дейміз. Бұл жерде жалпы салмағы болады, М1, М2, Ж. Ньютонның заңы бойынша басқа күш жоқ, тек осы күш оны тоқтатады. Ньютонның екінші заңы бойынша МА-ға тең болу керек. Осы жерден үдеуін таба аламыз, массалар қысқарады. Үдеу тең болады, үйкеліс коэффициенті көбейту, еркін түсу үдеуі. Осындай үдеумен жылдамдық азаяды екен. Кинематикада екінші теңдеу білесіздер. Соңғы жылдамдық 3/10 квадраты тең болады. Бастапқы жылдамдықтың квадрат, азайту өткен жылдамдық азаяды. 2 үдеу жүрген жол. Соңғы жылдамдық 0-ге тең, өткен тоқтайды. Демек, бастапқы жылдамдықтың квадрат азайтылған 2ax болады. Осы жерден жүрген жол неге тең? Бастапқы жылдамдықтың квадраты бөлеміз 2a. Жылдамдық ол 0,2, оның квадраты бөлеміз 2, үдеуі неге тең? Оны мына жерден есептеп жүрек. 0,05 көбейту 10, демек 0,5 шығады. Көбейту 0,5. Осы жерден жауап бізде 0,4 метр шығады. 0,14 метр. 104 метр жүргеннен кейін тоқтайды екен. 17-ші есеп. Суға батырған дененің 1/4 бөлігі судың бетіне шығатын болса, дененің тығыздығы. Енді қараңыздар, есепті оңайлату мақсатында мен дененің көлемін, жалпы көлемін 4V деп алайын. Оның V деген бөлігі
яғни 4-тен 1 В болады ғой судың бетінде, ал 4-тен 3 судың астында. Осылай есептес шығады, ыңғайлы болады. Енді қараңыздар, суда бұл жүзіп жүр, демек астыға әсер ететін өзінің несі бар, жердің тартылыс күші бар, және жоғары қарай Архимед күші бар. Екеуі теңеседі, сол кезде олар не істейді, жүзіп жүреді судың бетінде. Осы шарт орындалу керек. Салмағы өзінің тартылыс күші неге тең жердің, ол массасын көбейтеміз еркін түсу үдеуіне, массасы неге тең, толық көлемі көбейтеміз заттың тығыздығымен ро бірден көбейтеміз еркін түсу үдеуі. Архимед күші неге тең? Архимед күші судың астына батқан бөлігінің көлемі, яғни 3В, көбейтеміз судың тығыздығына, көбейтеміз еркін түсу үдеуіне. Бұны білулеріңіз керек. Еркін түсу үдеуі қысқарады, В-лары қысқарады. Осы жерден дененің тығыздығы неге тең? 3 көбейту судың тығыздығы бөлеміз 4. Яғни 3 көбейту 1000 бөлінген 4. Бұл жерден 750 шығады жауап. 750 Е нұсқасы болады. Есебіміз жалғастырайық. 18-ші есеп. Температурасы 20 Цельсиус болатын 2000 килограмм шойын балқыту пешіне салынған. Оны балқытуға жұмсалатын жылу мөлшері дейді. Балқытуға жұмсалынады. Енді қараңыздар. Бастапқы температура 20. Балқу температурасы 1150. Бірінші бұл шойынның температурасын 1150-ге дейін жеткізу керек. Оған жеткізу үшін мынандай жылу керек. МС дельта, оны жақсы білесіздер. Екен температура өзгеріп жатыр. 2000 көбейтеміз жылу сыйымдылығы 540, температура 1150 азайтамыз, бастапқы температура 20. Балқыту температурасына жеткізем дегенше осындай жылу керек. Ары қарай ол әлі балқыған жоқ. Ары қарай балқыту үшін білесіздер, мынандай жылу керек, тағы да қосымша. Өйткені Q1 дегеніміз ол тек балқу температурасына дейін жеткіземіз, әлі балқу процесі басталған жоқ. Ары қарай толық балқу үшін балқу процесінде температура өзгермейді, значит МС дельтаны қолдана алмаймыз. Екінші вариант, ол тек қана массаны көбейтеміз неге? Лямбдаға. Бұл ең оңай есептер. Осы жерден 2000 көбейтеміз 1,4, оның 5 дәрежесі. Яғни жалпы жылу ол неге тең? Q1 қосу Q2 болады. Бұл Q1 дегеніміз бірінші балқу температурасына жеткізу үшін, Q2 дегеніміз жалпы балқытып жіберу үшін, толық балқу үшін. Осы жерден жауап шығады. Жобамен 1,5, оның 9 дәрежесі жолы шығады. Бұны енді есептейсіздер. Е нұсқасы. 19-ші есеп. К кілті тұйықталғанда 3 Ом кедергі ұштарындағы кернеу дейді. Енді қараңыздар. 3 пен 6 олар параллель қосылған. Параллель қосылған кезде оның толық кедергісін есептеп алайық бірінші. Оны 1/r арқылы есептейміз, білесіздер. 1/3 қосылған 1/6. Осы жерден 6, мына жерде 2 қосу 1, үсті 3 бөлінген 6 болады, яғни 1 бөлінген 2. 1/2 тең болады 1/r, демек r тең болады 2. Енді қараңыздар, мен суретті қайтадан сызайын. 3 пен 6 Ом кедергі параллель қосылған, оның толық кедергісі 2 екен біз дәлелдедік. Одан кейін мына жерде тағы да басқа 2 Ом бар. Осындай болып шығады. Мына жерде 2 Ом, мына жерде де 2 Ом. Мына жерде 12 вольт. Қараңыздар, 12 вольт ол бізде 2 кедергіге бөлінеді. Бірақ 2 кедергінің екеуі де бірдей. Демек әр қайсында 6 вольт не болады? Кернеу болады. Яғни бұл жерде жауабы А нұсқасы болады. 20-ші есеп.
Кейбір металл үшін фотоэффекттің қызыл шекарасы, яғни қызыл шекарасы деген білесіздер, металдан шыға бастайтын, иә. Осы толқын ұзындығы болған кезде минимум сол кезде шыға бастайды электрондар. Толқын ұзындығы 1,8-7 метр сәуле шығару арқылы осы металдан ыршып шығатын электронның кинетикалық энергиясы. Бұл жерде фотоэффект несі болады, энергияның сақталу заңы, яғни түскен сәуленің энергиясы, ол қызыл шекараның, яғни электронның шығу минимум бір энергия керек қой, минимум бір энергия бар, бір жұмыс бар, атқарылатын электронды шығару үшін сол металдың бетінен. Оны қызыл шекара арқылы анықтаймыз, минимум осы. Егер сыртта келетін сәуленің энергиясы бұдан көп болса, қалған энергия қайда жұмсалынады? Сол электронның кинетикалық энергиясы, яғни қозғалыс энергиясына кетеді. Осы жерден кинетика энергия неге тең екен? Сырттан келген сәуленің энергиясы азайтамыз, қызыл шекарасының энергиясы жұмысы. Қызыл шекарасының энергиясы неге тең? Оны да азайтылған. Оны да дәл осы форманы есептеуге болады. Мынамен 1 дейін, 2 дейін. Енді жиілікті қалай жазамыз? Жиілікті ол жылу H-ті жақшаға шығарайын. Макс Планк тұрақтысын. Түскен сәуленің жиілігі және қызыл шекарасының жиілігі. Жиіліктер біз қалай жазуға болады? Жарық жылдамдығы арқылы жазуға болады. Лямбда 1 алынған лямбда бөлінген лямбда 2 ұзындық. Жылдамдықты да сыртқа шығаратын болсақ, мынандай теңдеу пайда болады. Енді осыны біз шығаруымыз керек. H бізде тең болады 6,63 жылдамдық білесіздер 3,8 және 1 бөлінген бұл түскен сәуленің ұзындығы, толқын ұзындығы 1,8 азайтылған 27 дәрежесі. Енді бұны шығару керек. Сол кезде кинетика энергиясы жобамен 10,3 дәрежесі шығады. Бұны мұқият асықпай шығару керек. Егер теңдеуіңіз дұрыс болса, егер мына теңдеулеріңіз дұрыс болса, бұны дұрыс жаза алсаңыздар, есеп ол шығады. Бұл жерде жауап А нұсқасы болады. 21-ші есеп. Енді осы жерде көбісі қателесіп жатады. Өте оңай сұрақтар. Бұл жерден керісінше көп балл алуға болады негізі. 21-ші есеп шығарайық. Ұзындығы берілген, жиілік берілген, толқын жылдамдығы. Білесіздер, ұзындық көбейтеміз жиілікке тең болады жылдамдыққа. Негізі бұл теңдеу. Егер бұл теңдеу жаттау сіздерге қиын болса, мынаны еске түсіріңіздер. Жүрген жол тең болады жылдамдық көбейтуді. Бұны сіздер білесіздер әрқашан. Бұны ұмытпайсыздар. Ал енді жиілікті білесіздер ғой, 1 период деп жазамыз, иә? Бұны білесіздер етекті. А период деген не? Ол уақыт. Яғни жиілік негіз неге тең? 1/t-ға тең. 1/уақытқа тең. Осы жерден уақыт неге тең? 1 бөлінген жиілік. Осыны мына формаға келсеңіздер, жылдамдық көбейтілген 1 бөлінген жиілік, немесе жылдамдық бөлінген жиілік тең болады неге? Жүрген жолға, ұзындыққа. Осы жерден жүрген жол тең болады жылдамдық бөлінген жиілік, немесе жүрген жол ұзындық көбейтілген жиілік тең болады жылдамдық. Жүрген жол деген бұл ұзындық, яғни лямбда. Осылай естеріңізге түсірсеңіздер болады. Енді шығарайық. 60 көбейтілген жиілік 2 тең болады жылдамдық тең болды 120, әрине метр секунд. Осы жауапты біз іздейміз. Осыған ұқсас. 120 деген бар ма? Бізде бар екен, метр секунд. Тағы да 1 мен 2-ге ұқсас жауаптар Б да бар екен, F да бар екен. Енді қайсысы дұрыс? Мынаны километр арқылы жазылған екен, мына жерде. Километр арқылы соны тексерейік. Километр деген мыңға бөліміз керек. 0,12 километр секунд шығады. Ол жауап Б нұсқасында бар. F нұсқасы
метр секунд арқылы жазған, бірақ дәрежесі бар. 0,12-ні 100-ге мыңға көбейтсек 120 шығады. Яғни бұл да дұрыс болып саналады. Бұл да дұрыс. Бұл жерде 3 дұрыс жауап бар екен. Бұл да оңай, негізі, дым қиындығы жоқ. 22-ші есеп. Массасы 200 грамм 3 метр биіктіктен еркін құлаған дененің жерге соғылған мезетте кинетикалық энергиясы. Негізгі кинетикалық энергия білесіздер mv квадрат бөлінген 2. Бірінші жылдамдық табуға болады. Бірақ біз энергияның сақталу заңы арқылы жылдамдықты есептемей де оны табуға болады екен. Ең басында ол мынандай биіктікте тұрды. 3 метр. Және ол құлай бастайды. Ең басында оның потенциал энергиясы бар, потенциал энергиясы бар, mgh. Оны біз есептеп жүрейік, 0,2 килограмм. Екіншісі 10, 3 метр биіктік. Осы жерден жауап 6 джоул шығады. Ең басында 6 джоул деген кинетикалық энергия, потенциал энергиясы бар. Жерге құлай бастаған кезде осы 6 джоул не істейді? Жаймендеп кинетикалық энергияға ауыса бастайды. Қай кезде потенциал энергия 0 болады? Ол ең төменгі жерде енді соғайын деп жатқан кезде, яғни биіктік 0 болған кезде 6 джоулдың барлығы кинетикалық энергия ауысып кетеді. Өйткені ол жерде басқа потенциал энергия жоқ, барлығы кинетикалық энергия болады. Яғни жауабы 6 джоул болады. 23-ші есеп. Массалар М1, М2 берілген, екі нүктенің ара қашықтығы берілген, олардың арасында өзара тартылыс күші. Бүкіл әлемдік тартылыс күші білесіздер, тұрақты бар бізде М1 көбейту М2 бөлінген R квадрат деген. Енді қараңыздар, мына теңдеуді егер сіздер жаттай алмасаңыздар, мысалы ұмытып қалдыңыздар, ол кезде мына өлшем бірлік арқылы естеріңізге түсуге болады. Өлшем бірлікті жазайық. Не деп тұр? Ньютон көбейтілген метр квадрат бөлінген килограмм квадрат деп тұр. Бізді білеміз, соңында тек қана ньютон қалу керек. Дұрыс қой, соңында тек ньютон қалу керек. Өйткені ол күш. Демек, мен оны метр квадратқа бөлуім керек, мына метр квадрат қысқару үшін, және көбейтуім керек килограмм квадратқа. Но қысқарып, тек қана ньютон қалу үшін. Яғни жоғарыда екі массын көбейтуім керек килограмм квадрат деген, бөлуім керек ара қашықтың квадратына. Сол жерден сіздер бірден естеріңізге түсіруге болады екен формуланы. Енді осыны орындап шығамыз. 6,167, 10 минус 11. Массалар әрине килограмм арқылы жазу керек. 100 грамм ол 0,1, 50 грамм 0,5. Ара қашықтық сантиметр арқылы жазу керек. 20 сантиметр ол 0,2 метр квадрат. Осы жерден жауап жобамен 8,3, 10-ның минус 12 дәрежесі шығады. Әрине бұнда тез шығару жолдары бар. Бұл жерде нөлдер көп. Ең жауаптарына қараймыз. Нөлдердің бәрі бірдей, және алдындағы сандардың ешқайсысы бірдей емес. Демек, бұл жерде түсінікті. Бір ғана дұрыс жауап бар. Сол үшін мен нөлдерге қарамайым. 667-ні 5-ке көбейтемін және бөлем 4-ке. 2 квадрат, 0,2 квадрат 4-пен байланысқан ғой. Сол кезде 83 немесе 83 деген сандары бар. Бір сан шығады, жауап бірден саны белгілеуге болады. Осылай ұбт кезінде уақыттарыңыз үнемдесеңіздер болады. Бұл тактикалардың бірі. 24-ші есеп. Газға 400 джоул жылу берілген, ішкі энергиясының өзгерісі 300, газдың атқарған жүрісі. Бұл термодинамиканың бірінші заңы, энергияның сақталу заңы деп айтамыз. Берілген жылу немесе алынған жылу тең болады ішкі энергияның өзгерісі, атқарылған жұмыс. 400 джоул берілген, 300 джоул ішкі энергия өзгерген жұмыс. Демек, жұмыс бізде 400 азайту 300 тең болады 100 джоул. Енді жауаптардың арасынан іздейміз осы жауапты. 100 джоул деген бар екен. Енді басқаша жазылған болуы мүмкін. Қараңыздар, 10-ның квадраты, ол да 100 шығады. Тағы не бар? Килоджоул. Мынау дұрыс емес. 10 килоджоул ол неше шығады? 3-0 қосамыз 10 мың болады. 1 килоджоул 3-0 қосамыз 1000 болады. Дұрыс емес. 0,1 килоджоул 3-0-ді қоссақ, немесе 1000-ға көбейтсек 100 шығады. Дұрыс екен. Тағы да F10 жол дұрыс емес, 1000 дұрыс емес. 3 жауап бар. E нұсқасы, H нұсқасы және B нұсқасы бар екен. Келесі есеп 25
400 моль көмірқышқыл газының массасы. Яғни зат мөлшері білесіздер, масса бөлеміз неге? Мольдық массаға. Осы жерден масса неге тең? Заттың мөлшері көбейтеміз мольдық массаға. Мөлшері 400 моль. Мольдық масса грамм арқылы берілген екен, біз граммен шығара береге. Мынаны көбейтуіміз керек. 400 көбейту 44, осы жерден 17.600 шығады. 17.600 грамм. Өткеніміз грамм арқылы қолдандық. Мына жерде граммды килограммға ауыстырған жоқпыз. Жауап грамм. 17.600 жауабын іздейміз. Е нұсқасы бар. 17.6-дан басталатын тағы бір сан бар екен. Д нұсқасы, соны тексеру керек. 17,6 килограмм. Граммға айналдырсақ, мыңға көбейтуіміз керек. Дұрыс. Бұл да дұрыс жауап екен. Екі нұсқасы дұрыс. Д және Е. 26-шы есеп. Қысымы оның 5 дәрежесі паскаль, көлемі берілген, зат мөлшері берілген, температурасы табу керек. Яғни біз білетін ПВ мю арты деген теңдеу. Температура неге тең? Осы жерден ПВ бөлінген мөлшері тұрақты. Қысым бізде білесіздер, паскаль арқылы жазуымыз керек, а көлем әрқашан метр куб арқылы жазу керек. Енді бізде 44,8 литр. Ол білесіздер 44,8 дециметр куб болады. Оны метрге айналдырсақ, не болады? 44 10-ның нешесі болады? Минус 3 дәрежесі болады, метр куб. Өткен 1 метрде 10 дециметр бар. Біз осыны қолданымыз керек. 44,8 10-ның минус 3 дәрежесі. Өткен метр кубқа айналдырдық. Бөлеміз 2 мольға 8,31. Осы жерден жауап шығады 270 кельвин. Өйткені мына формулада, бұндай формуланың барлығында естеріңізде болсын, температура кельвин арқылы қолданамыз, жауап та кельвин шығады. Бұл жерде корпустар Д нұсқасы бар. Енді температура Цельсиус арқылы да жазуға болады. Жауаптарында бар, Цельсиус деген мына жерде бар. Соны тексеруіміз керек. Ал Цельсиус арқылы не істеуіміз керек? 273-ті қосуымыз керек. Значит, Цельсиус неге тең? 270 азайтылған 273 тең болады минус 3 градус екен. Яғни А нұсқасы да дұрыс екен. Бұл жерде екі дұрыс нұсқасы бар, жауабы бар. 27-ші есеп. Жиілігі берілген 50 Гц ток тізбегінде электр резонансы болмауы үшін индуктивтілігі 0,1 катушкаға тізбекте қосылған конденсатордың сыйымдылығы. Бұндай кезде период естеріңізде болса 2P түбірасты L-сы. Ал жиілік болса, жиілік дегеніміз не? Ол бір бөлінген период немесе бір бөлінген 2P түбірасты L-сы дейміз. Осы форманы қолданамыз, өйткені жиілік берілген бізде. Қайтадан жазып шығайын. Бір бөлінген 2P түбірасты L-сы. Осы жерден сыны табуымыз керек. Түбірасты L-сы неге тең? Бір бөлінген 2P жиілік квадраттайтын болсақ екі жағын. Онда С тең болады неге? Бір бөлінген 4P квадрат, жиіліктің квадрат және L-ға бөліміз керек. Осы жерде сан мәндерін қойсақ, 0,1 фарад шығады екен. Бұл соңғы жауап. H жауап бар, тағы да басқаша қалай жазылуы мүмкін ол? С. Мынау да оның минус 3 дәрежесінде мынаған тең. Бұл жерде де екі жауап бар екен. 28-ші есеп. Тербелмелі контур конденсаторының сыйымдылығы 3 есе артық тағы бір конденсатор параллель жалғаса резонанстық жиілік. Жаңағы форманы қайтып жазамыз. Жиілік неге тең болады? Бір бөлінген 2P түбірасты L-сы. Басында осындай болған. Бірдеге. Екіншісінде не істеді? Не өзгереді? Сыйымдылық, жалпы сыйымдылық өзгереді. Өйткені оған 3 есе артық сыйымдылығы бар конденсатор параллель қосады. Екі конденсатор параллель қосылған кезде жалпы сыйымдылық не болады? С1 қосу С2. Демек 3 есе көп болған. Басында 1 С бар, 3 С2 қоссақ 4 С болады. 4. Түбірастан 4 шығаратын болсақ, ол бізде мынаған тең 2 көбейту 2P түбірасты L-сы.
Енді бұл жерде мән беретін нәрсе мынау бізде неге тең? Бастапқы жиілікке тең. Яғни соңғы жиілігі тең болады бастапқы жиілік бөлінген 2. Бұл нені білдіреді? Жиілік 2 есе азайды. 2 есе азайды, 2 есе кеміді. Немесе 50%-ке кеміде азайды. Сондай жауап іздейміз. 2 деген кеміді. Мынау дұрыс, және 50% 50%-ға азайды. Осы дұрыс, қалғандары дұрыс емес. Бұл жерде де 2 жауап бар. С және Е. 29-ші есеп. Массасы М зарядталған бөлшек біртекті магнит өрісінде перпендикуляр V жылдамдықпен қозғалады. Егер бөлшектің массасы 4 есе азайтса, оның траекториясының қисықтық радиусы. Бұл жерде Лоренц күші бар, магнит өрісіне бір заряд жылдамдықпен келсе, оған Лоренц күші әсер етеді. Ол неге тең? Магнит индукциясы көбейтеміз зарядқа, көбейтеміз жылдамдыққа. Осы күш әсер етеді, және бұл күштің бағыты жылдамдыққа, қозғалысқа перпендикуляр, сол үшін ол шеңбер сыза бастайды. Шеңбер сызғаннан кейін ол центрге тартқыш үдеу пайда болады, демек мынаны жазамыз. Центрге тартқыш күш деп айтып жатады. Осы жерден жылдамдық қысқарады. Радиус неге тең болады? Массасы көбейтеміз жылдамдыққа, бөлеміз BQ-ға. Яғни радиус, қисықтық радиус осыған тәуелді екен. Енді осы жерге мән беріп қараймыз. Массаны 4 есе азайтты, массаны азайтты, жылдамдық солай қалды. Есептемейміз, зарядпен бәрі қалды. Демек, массаны 4 есе азайтсақ, радиус бізде массаға тура пропорционал ғой. Демек, оның да радиуста 4 есе азаяды. Яғни бұл жерде жауабы H нұсқасы 4 есе азаяды. Өйткені біз нені дәлелдедік? Қисықтың радиусы неге пропорционал? Массаға пропорционал екенін жоғарыда дәлелдедік. Енді соңғы есебіміз 0,6 с жылдамдықпен қозғалатын электронның кинетикалық энергиясы. Бұл жерде электронның кинетикалық энергиясын есте сақтау керек. Ол неге тең? Қозғалыстағы массасын азайтамыз, тыныштықтағы массасын, және оны көбейтеміз с квадратқа. Бұл кинетикалық энергия болып саналады. Осыны есте сақтаған жөн. Ал қозғалыстағы массасы білесіздер, ол тыныштықтағы массасы бөлеміз 1 бөлінген v квадрат бөлінген с квадрат, азайту, азайтылған m0 көбейтілген с квадрат. Осыны енді шығарайық. m0 с квадрат жақшаға сыртына қалдырайық. Мына жерде 1 бөлінген 1 минус v дегеніміз ол 0,6 с квадрат бөлеміз с квадрат түбірасты азайтылған 1. Осы жерден тең болады m0 с квадрат. Жақшаның ішінде 1 бөлінген түбірасты 1 минус 0,36 болады. С-лар қысқарып кетеді, бөлінген 1 азайту 1. Осы жерден жалғастыратын болсақ, m0 с квадрат түбірастында 1 бөлінген түбірасты 1 азайту 0,36 ол 0,64 азайту 1. 0,64 түбірасты ол білесіздер 0,8, 1 бөлінген 0,8 азайту 1. 1 бөлінген түбірасты 0,8 ол неше шығады? 10 бөлінген 8, с квадрат 10 бөлінген 8 азайту 1, немесе оны 2 бөлінген 8 1 бөлі 4. m0 с квадрат бөлінген 4. Яғни бөлінген 4 болады. Осыны енді есептеу керек. Массасы бізде белгілі. Тыныштықтағы 9,1 минус 31 дәрежесі. Жылдамдық 3, оның 8 дәрежесі квадраты бөлінген 4. Осы жерден кинетикалық энергия тең болады жобамен 20,4 оның минус 15 дәрежесі жол. Ондай жауап бізде А нұсқасы. Және жауаптарына қарайтын болсақ, электровольт арқылы берілген. Электровольтқа қалай аударуға болады? Ол да өлшем бірлік энергияның.
Ол үшін біз жолды бөлуіміз керек. Неге? Бір элементар зарядқа 1,6 оның минус 19-ына бөлуіміз керек. Осы жерден егер бөлетін болсақ, бізде шығады 12,8 оның 4 дәрежесі электровольт шығады. Бізде мега электровольт арқылы берілген. Мега дегеніміз ол 6 дәрежесі. 6. 4-ті 6 қылу үшін мен 0,1128 оның 6 деп жазуымыз керек электровольт. Осы кезде бұл мега болады. 0,128, яғни ол G жауап. Бұл жерде де екі жауап дұрыс, А және G. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, Google Classroom'да сұрасаңыздар болады.